Бәріне сәлем, сіздермен Ажарка және де сіздер комментарий ұмытпаңыздар. Бүгін менің туған күнім, дәл 28 апрель. Бүгін 28 апрель, менің туған күніме келген заттарға распаковка. Бірінші, мен қанша жасқа толдым? 9 жасқа толдым. Және де менің туған күнімде осындай гүл. Және де Бұл осындай сердечко негізгі ортасында. Ортасы сердечко. Наоборот қойып қойыңыз. Міне. Және де осындай бутылка, 10 мың теңге тұратын. Және де заттар, мына осындай мохито және мынандай, және мынаны білетін шығарсыздар, достар, осындай және бруни, және мынандай шоколад, және мынандай шариктер. Менің туған күніме осы 20 мың теңге наличка, 25 мың теңге Каспи номеріме менің туысқандарым, мамамның інілері, сіңлілері, апам, атам дегендей, осының барлығын берді. Ой, атам мен апам, туысқандарым, олар маған наличка ақша берді. Қалғанын бүкіл менің отбасым берді. Мына сыйлықтарды менің достарым берді. Екі досым бірге берді, бірақ негізінде екеуі екі пакетте тұрған еді, екеуін бірге қостым. Всем пока, сіздермен болған Ажарка.